Пасха деп аталатаган ашымаган өтпөклөр байрамы юуклай эди. Бас дин кулукчулары эмдин алимлери Исады кайтып болсо да жок этүү амалын излестире таган эдилер. Неге десе, халктан корктулар. 12-дин бириси болгон Искариот атлы Юдага шайтан кирди. Ол бас дин кулукчулары менен Алла үйүнүн карабыл башчыларына барып, Исады оларга калай ыслатаягын сөйлөстү. Олар кувандылар, эм ога акша бермеге разылыгын билдирдилер. Юда сөз берди, эм халк болмай, Исады оларга ыслап берер ушун оңайлы кезүү излеп баслады. Пасха козысы шалынмага тиесли болган аштыксыз өтпөк байрамынын биринчи күнү етти. Иса, барыңыз, бизге ашарга пасха асын азырлеңиз, деп Петер мен Яхьяды берди. Олар Исадан, асты кайырды азырлемеге буйрасың, деп сорадылар. Иса, сіз шахарга кірсеңіз, сізге шөлмөк пен суу алып барая турган кісі асар. Оның артынан барыңыз да, ол кірген үйге кіріңіз. Сол үйдің иесіне, устас сеннен, мен соқталарман бірге пасха асын ашаяқ бөлме қайдады деп сорайды, дерсіңіз. Ол сізге жоғарыда ярастырылған үйкен бөлмеді көрсетер, сонда асты әзірлерсіңіз, деді. Олар кеттілер де, әр неді де Иса айтқанша табып, пасха асын әзірледілер. Заманы еткенде, Иса елшілерімен бірге сыпырадың янына орынласты. Оларға, мен азап шегегімнен алдын, сосы пасха асын, сізімен бірге емеге бек сүйе едім. Сізге айтаман, енді мен пасха асын, ол Алла патшалығында толы мәнесіне еткенге дері ашамаяқпан. Соң Иса аяқты алып шүкір дуасын етіп, мұны алыңыз да, өз ара үлесіңіз. Иса Алла патшалығы келгенге дейім, мен енді юзім емісінен, етілгенді ішек туылман деп, сізге айтаман, деді. Соң өтпекті алып, шүкір дуасын етіп оны сындырды да, бұ сізің үшін берілген шарқым, мені ескеру үшін бұлай етіңіз, деп соқталарына озатты. Солай етіп, астан соң аяқты да алып, бұ аяқ, сізің үшін төгілген менім қанымман бегітілген яңы антласу, деді. Еміне, мені сататағанның қолы, менікімен бірге сыпырада. Олай болса да әдем ұлы, оға белгіленгендей кетеді, тек оны сатаяқ әдемге қайғы. Олар, бізім арамызда ол затты қайсымыз етер екен, деп бірі-бірінен сорап басладылар. Соқталар арасында қайсымыз ең үйкен деп саналмаға болаяқ деген ерісу шықты. Сол заманда Иса айтты, «Милетлердің патшалары халқты юмсайдылар, ем әкімлері игілік етушілер деген атты үргістеділер. Сіз олардай болмаңыз, керісінше, сізің араңыздағы ең иконыңыз кішкей болмаға керек, ем басшылық еткенде құлдай болсын. Неге десе кім икон? Сол сыпыра янында олтырған ма, яда оға қылына таған ма? Олтырған туыл ма? Амен, сіздің араңызда құлдайман. Олай болса да, сіз менімен бәрі қиындықтарымда да бірге болғансыз. Атам маған бір патшалық бергендей, мен де сізге бір патшалық беремін. Патшалығымда менің сыпырамнан ашаяқ ішейексіз, емді Исраилдың 12 ұруына өкім етпеге таққа отырайықсыз, деді. Шимон, Шимон, шайтан сізді бидайды елегенді етіп елемеге сүйген еді. Ама мен иманың кемімесін деп, сенің үшін дуа еттім. Ем сен Аллаға қайтып келгенде, туғанларыңда да иманды бегіт, деді Иса. Петер Исаға, Рабби, мен сенімен тұтнаққа да,
өлмөгө да азырмен, деп жавапплады. Ама Иса, Петер, сага айтаман. Бүгүн кораз кышкырганша, танымайман деп менен үч кере басыңды алаяксың, деди. Соңунда Иса, мен сизди бокшасыз, артпаксыз, машпаксыз жиберген заманда бир заттан болса да жетишпеуктер сездиңизби? Деди. Эч бир заттан да болмады, деп жавап бердилер сокталары. Сонда Иса, ама энди бокшасы болган аны алсын, артпагын да алсын, а кимде жок болса, сол абасын сатып кылыш алсын. Сизге айтаман, ол кыянатчыларга саналды деп жазылган сөзлер менин үстүмдө толтурлаяк. Неге десе, менин акымда жазылганлар ахырына келиятырлар, деди. Сокталар ога, Рабби, мине мында эки кылыш бар, дедилер. Иса оларга, Етер, деди.